Бүгін Жетісу облысының әкімі кезекті қоғамдық қабылдау өткізді. Жиынға 10-нан аса адам қатысты. Өңір басшысы Бейбіт Исабаев әрқайсысын мұқият тыңдады. Сондай-ақ әрбірінің мәселесін заң аясында ғана емес, жанашырлықпен де жіті қарады. Кездесудегі сұрақ өтініштер түрлі болды. Дені пәтер мен жер мәселесі. Қабылдауда бірінші болған Алакөл ауданының тұрғыны Дәмеш Орданалина. 80 жасқа келген әже өзіне тиесілі Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясының балансында тұрған пәтерін жекешелендіруге көмек сұрады. Бірақ белгілі болғандай, үйді жекешелендіру үшін 400 мыңға жуық қарызын өтеу керек екен. Алайда әжейдің қарызын өтейтін қаражаты жоқ. Бейбіт Исабаев жауапты құрылымдардың өкілдеріне 80-нің сеңгіріне жеткен ананы борышкер есебінен шығару туралы ұсыныспен жүгінді. Аудан әкіміне осы ұлттық көлік логистикалық холдингінің теңгеріміндегі тұрғын үйлерді жекешелендіру жөніндегі жұмысқа жетекшілік етуді тапсырды. Тұрғын үй мәселесі бойынша Алакөл ауданының тағы бір тұрғыны Өрік Өтеншиева да жүгінді. Ол осыдан 10 жыл бұрын Бескөл елді мекенінде апаттық жағдайдағы үйде тұрған. Кейіннен үйі бұзылған соң пәтер кезегіне тіркелген. Қазір кезек бойынша 65-ші орында екен. Облыс басшысы жыл соңына дейін аудан орталығында 180 пәтердің құрылысы аяқталғанын айтты. Жаңа жылға дейін пәтердің кілті табыстайтынын жеткізді. Сонымен қатар әкім қабылдауында ауыл шаруашылығына қажетті жайылымдық жер беру және туристік жобаларды жүзеге асыру мәселелерін де көтерді. Әкім өңірде туризмді дамытуға барын салатынын айтты.